Қадірлі достар, бүгін біз өте маңызды бір мәселеменен жиналып отырмыз. Өткен жолы, өткен сенбіде, мына Қытайда қуғын сүргін қудалау көріп атқан азаматтарға байланысты бір баспасөз мәслихатын өткізген едік. Сонда осында отырған белгілі адвокат Шынғуат Байжан досымыздың ұсынысымен саяси қуғын сүргін құрбандарын қорғау жөнінде комитет құру мәселесі көтерілген. Сол комитетті құру ұйғарылып құрылған еді. Енді мен сіздерге бірден әңгімені ұзаққа созбай сол комитеттің құрамын айтып кетейін. Сол азаматтардың ұйғарымымен мені төрағалық ұсынған, мен келістім. Және мүшелікке ұсынылғандар Төреғожина Бақытжан, өздеріңіз білесіздер, құқық қорғаушы, Байжанов Шынқуат адвокат, Жарылғап Қалыбай белгілі журналист, халыққа өзінің аңызадан Жұлдыздар отбасы журналдарымен кеңінен танымал азамат, Сергей Измайлов ақасында отырған, бұл азамат Қызылжардан, Петропавловск қаласынан бұрыннан құқық қорғау ісімен айналысып келе жатқан адам. Қарлығаш Тұрманова, Бибігүл Иманғалиева, олар да сол құқық қорғау істерімен айналысып жүрген өзіміздің қыздарымыз. Және Бекзат Мақсұттан, осында отырған Атажұрт еріктілерінің басшыларының бірі, елге танымал азамат болды. Негізінен Қытай мәселесімен, Қытайдағы қазақ мәселесімен айналысып күресіп келе жатқан азамат. Енді бұл жерде сіздер таңғалмаңыздар, Қытайдың қандай қатысы бар деген сұрақ туы мүмкін ғой. Тікелей қатысы бар. Өйткені өздеріңіз білесіздер, Қытайда біздің қандастарымыз 3 миллион қазақ тұрады. Одан басқа түрік, мұсылман тұқымының өкілдері, ұйғырлар, қырғыздар, тағы басқалар. Солардың барлығы да Қытай коммунистік партиясы тарапынан жаппай қуғын сүргін қудалауға ұшырап жатыр қазір, ол да белгілі. Кәдімгідей геноцид жүріп жатыр, жасыратын ештеңесі жоқ. Әр нәрсені өз атымен атау керек. Сол себептен жалпы мына екі елдегі жағдай біріне бірі ұқсас. Қазақстан мен Қытайдағы жағдай. Өкінішке орай өзіміздің отанымыз Қазақстанда тұрып жатып, біз өзіміз осы елдің билігі тарапынан қудалауға, қуғындауға, басқа да сондай қылмыс әрекеттерге ұшырадық. Демек, біріне бір байланысты, бірінен бір бөліп алуға келмейтін құбылыстар. Онда да, Қытайда, мұнда да диктаторлық режимдер үстемдік құрып билік істеп отыр, билік жүзеге асырып отыр. Сол себептен енді бұл саяси қуғын сүргіндер мүлде ушығып кетті. Сол себептен әрі қарай бұған төзіп отыруға мүмкіндік жоқ. Демек, бұны арнайы мәселе ретінде, арнайы үлкен проблема ретінде қолға алып жұмыс істеуге тура келеді. Міне сондықтан да бұл өзі осындай тікелей мәжбүрліктен туындап отырған қадам. Комитет құру мәселесін айтамын. Сон енді өзіміз осындай мойнымызға алып, алға қарай бұл проблеманы шешу бағытында жылжыту үшін алдарыңызға шығып отырмыз. Ол әрине түсінікті, бұны тек қана осы комитетке кірген азаматтарғына жүзеге асыруға міндетті емес, ол бүкіл халықтық іс. А комитет енді ол ұйымдастырып, сол халықты осыған жұмылдырып, бағыт бағдарын айқындап, жұмыстарын белгілеп, жүргізу үшін құрылады.
ал енді негізінен оның жұмысы саяси қоғын сүргін құрбандарын қорғау мәселесі болып бүкіл халықты қысқайты болды. Оған халық болып жұмылу керек. Міне сондықтан да біз бүгін осындай мәселені алдарыңызға шығарып отырмыз. Және бір өте қуанышты жағдай. Өткен сол сенбі күні осы мәселені көтеріп қолға алған кезде біз ойлаған жоқпыз. Содан кейін Еуропарламент резолюция қабылдайды. Міне, қазақта сөз бар, шебер құдай деген. Шебер құдай әр нәрсені үйлестіріп жібереді өзі. Адам егер ниетің ақ болса, адал болса, алға қойған мақсаттарың дұрыс болса, Алла Тағала қолдайды. Міне сол қолдауды мен өзім көріп отырмын. Сол өткен аптада қолға алынған шаруаны бізге көмек ретінде соған сол шаруаға бұйрық келгендей болып тұр. Еуропарламент мынандай резолюция қабылдап отыр. Алдың күні осы айдың 11-іне Еуропарламент керемет біз үшін тамаша резолюция қабылдады. Мен өзім осы мына саясатта жүргелі біздің елімізге қатысты, біздің Қазақстанның халқымызды, мемлекетімізді тығырыққа тіреп, әбден қорлыққа салып отырған режимге қатысты мынадай резолюция қабылдаған бірінші рет көріп отыр. Жалпылама емес, нақты. Мұнда қадам-қадам кәдімгі бүкіл күн тәртібінде тұрған біздің көптен бері осы мәселе қолға алынса екен, осыған назар аударса екен, осыған қатысты шара қолданса екен деп жүрген мәселелер осында айтылған. Соның ішінде саяси қоғын сүргін құрбандарына байланысты. Бұны енді мен қазір барлығын сіздерге айтып уақыт алмайын, өйткені оны айтамын, болам ғой, кештік қой. Соған байланысты барлығын айтып жататын болса, әрине ол ұзаққа кетеді. Бірақ сіздердің мүмкіндігіңіз бар. Мынау қазір шықты. Резолюцияның мәтіні шықты, жарияланды. Сондықтан оны өздеріңіз алып, басықпай оқып, көздерін жеткізуге әбден мүмкіндік болады. Сол себепті мен тек қана кейбір жерлерімде, мысалға, бұл резолюцияның құндылығын көрсету үшін, біз үшін қаншалықты пайдалы құжат екенін көрсету үшін, мысалға, сол осы резолюцияны қабылдауға себеп болған жағдайларды атымен атап, түсін түстіген жерлерін көрсетіп кетейін. Бұнда айтылған, мынау 26 саяси тұтқындар жөнінде мысалға аталған. Алмат Жұмағұлов, Әсет Әбішев, Кенжебек Әбішев, Асхат Жексибаев, Қайрат Қылышев, Ербол Есқожин, Абай Бегімбетов, Әсел Оңлабекқызы, Еркін Сабаншиев, Жанат Жамалиев, Диана Баймағымбетова, Ноян Рахымжанов, Асқар Қайырбек. Әр қайсының атын атап көрсеткен. Демек бұл нақты кәдімгі, адресті резолюция. Бұның құндылығы осында. Жалпылама айтып өтпеген, жаңағыдай Қазақстанда осындай қоғын сүргін болып отыр, осындай құқық қорғаушыларды, саясаткерлерді, күрескерлерді қудалап отыр деп айтып, жалпы сөзбе айтпаған, аттарын атаған. Осыны біз дұрыс бағалауымыз керек. Бұл өте мықты, өте күшті, бізге күш беретін, бізге рух беретін резолюция. Оның ар жағында да мына өздеріңіз жақсы білетін бәріміздің де кезінде қабырғамызды қайыстырып кеткен, арамыздан азаматтарымызды жұлып алып кеткен жағдайды білесіздер ғой. Соны атап көрсеткен Дулат Ағаділ, оның ұлы Жанболат Ағаділ, Аманбике Хайрулла, Серік Оразов, Ғарифолла Ембергенов. Ана біздің режимнің, Назарбаев режимінің тарапынан оның жендеттері құрбандыққа шалып жіберген осы азаматтар, біздің батырларымыз, солардың да аттары аталған. Мен енді қайталап айтам, мен
қатты қуанып отырмын осы жағдайлар. Сосын мында қорғаушылардың да аттары аталған, тізіліп кәдімгі нақты-нақты әрғайсы жеке-жеке қолдалауға түскен, олардың тарапынан режимнің сондай қоғын сүргін жасап атқан жағдайларын айтып, енді бұнда да бұны оқып көрерсіздер. Бұнда да аталған, енді соны атап кетейін. Есімдері барлығы. Енді кейбір резолюцияда берілген жаңағы нұсқау дейміз бе біздің билігімізге. Сонда айтылған, біріншіден саяси негіздерде айыпталып, сотталған, түрмеде отырған, әйтпесе қамауда отырған, немесе үйғамақта отырған азаматтардың барлығы да босатылсын деру делінген, айтылған. Және мына кез келген қандай жағдайға болса да, қандай адамға, азаматқа болса да, ұйымға болса да қатысты саяси тұрғыда қозғалған іс-әрекеттердің барлығы тоқтатылсын деген. Бұл өте маңызды. Біз өзіміз көріп жүрміз ғой, басымызда бар. Қазір біздің биліктің жасап отқан іс-әрекеттері енді масқара. Үйден шығармай, үй алдынан қамап алып кетіп, әйтпесе жаңағыдай бір митинг, акция болады деген жерге жақындап келе жатқан адамдардың барлығын ұстап қамап. Жалпы бұндай жағдай Қазақстаннан басқа еште бір бұрынғы мынау Кеңес одағының құрамынан шыққан республикалардың жағдайында жоқ нәрсе. Біз көбіне айтамыз ғой. Міне мынау қырғыздар шығып жатыр көшеге. Мынау қазір Ресей шығып жатыр, анау Украина, Грузия тағы басқа. Олардың шығу мүмкіндігі бар олардың. Тым болмағанда алаңға шығу мүмкіндіктері бар олардың. Сондықтан олар көп болып шығу жағдайын көріп отырмыз. Ал бізде шығуға мүмкіндіктің бәрін қиып тастады. Шығармау үшін барлық күштерін жұмылдырып отыр осыған. Осыны әрине ескеру керек әр кезде де. Ай, бізде біздің халқымыз нашар, біздің халқымыз анау-мынау деген әңгіме ол дұрыс емес. Ол жағдай болатын себебі біздің биліктің оңбағандығы. Біздің биліктің басқа диктаторлық режимдерден асып кеткендігі осы тұрғыда. Халықты көшеге шығармау үшін бүкіл күшін жұмылдырып отырғандығы. Осыны ескерейік. Мына осы резолюция соған қатысты тікелей айтып отыр. Сосын енді мына жерде де мысалға 3-ші бабында резолюцияның мен арнайы бұған назар аударам. Дереу босатылу жөнінде айтылған және толық ақталуға тиіс деп атаған резолюцияда олардың атын атап кетейін. Алмат Жұмағұлов, Арон Атабек, Нұргүл Қалуова, Салтанат Құсманқызы, Дарын Қасенов, Ұласбек Ахметов, Кенжібек Әбішев, Ержан Елшібаев, Әсет Әбішев, Игорь Чуприн, Руслан Гинатулин, Асхат Жексебаев, Қайрат Қылышев, Ербол Есқожин, Абай Бегімбетов, Әсел Оңлабекқызы, Еркін Сабаншиев, Жанат Жұмалиев, Диана Баймағамбетова, Ноян Рахымжанов, Асқар Қайырбек. Осыларды тікелей аттарын атап айтылған. Босатылсын дереу деп. Сосын енді жаңа басында айтып өткен менің сөзіме дәлел, бір өте қуаныш жағдай, мына резолюцияда Қытай мәселесі қамтылған. Бұл да біз үшін өте қуанышты, өте маңызды, өте пайдалы жағдай. Мұнда айтылған Қазақстаннан Қытайдан Қазақстанға қашып келуге мәжбүр болған азаматтарды және айтылған жайған емес концентрациялық лагерлерден деген. Концлагер баяғы фашистік нелер ғой енді ол, соны атымен атап отыр. Солардың жағдайынан қашып келген азаматтарды мұрагер, қайша, тағы басқа, соларға да нақты назар аударып, оларды қорғау мәселесін қолға алу айтылған.
Бұған дейін жетіспей келген жағдай бұл бізге. Міне осы да айтылып отыр. Жалпы алған кезде мына резолюция біздің алдымызда қазір мол мүмкіндіктер ашып отыр. Біздің әрі қарай өзіміздің күрескер азаматтарымызды, биліктің құрбандығына шалынып қойған азаматтарды қорғау бағытында бізге мол мүмкіндіктер береді. Мына мен байқағаным осы резолюцияға қатысты жарияланған материалдарға мына Қара Орда дейміз ғой, Қара Орданың тролльдары, жалдамалы жансыздары әртүрлі атпенен шығып жаңағы, ой, ол резолюция түкке тұрмайды, ол біздің билік оған пысқырмайды, бұрында болған, одан ештеңе шықпайды деген әңгімелер айтып жатыр, әдейі айтып жатыр. Сол жаңағы халықтың осы қазіргі осы жағдай қуанып отырған көңіл күйін басып, пәс қылып, бұны жоққа шығару үшін жасап жатқан биліктің өзінің әрекеттері, үш әріптің әрекеттері бұл. Сондықтан ондайға алданбаңыздар. Пысқырады. Қазір маған пысқыруға мәжбүр болады. Өйткені мұнда өте маңызды мәселе, аса маңызды мәселе. Санкциялар мәселесі айтылған. Назарбаев бас болып, қалған соның қасындағы қос болып жүрген енді өзінің атымен атасақ, қылмыскер топ соларды санкцияға іліндіру мәселесі айтылған. Бұның маңызын асыра бағалау мүмкін емес. Өте маңызды нәрсе бұл. Қазір бұларға тықыр таянып тұр. Бұған дейін болмаған тықыр таянып тұр. Өздеріңіз білесіз, Ресейге қатысты тағы басқа осындай диктаторлық режимдердің нақты-нақты тұлғаларына қатысты, ұйымдарына қатысты санкциялардың өз нәтижесін беріп жатқан. Ол санкциялар әншейін ол баланың ойын емес. Олар қазір әбден сасып, тықыршып отыр. Міне сол мәселенің барлығы осы резолюцияда тұр. Бұл қайталап айтам, бізге, біздің комитетке және бізді қолдайтын халыққа үлкен көмек. Кейде айтып атады ғой, ол халықаралық ұйымдар, ол әлем бәлейін, оларға біздің жағдайымыз керек емес деген шейін айта салған нәрсе емес бұл. Бұл кәдімгідей үлкен жауапкершілікпен Европарламенттің өзіне жауапкершілік жүктейтін. Және Европарламент атап атаған мына Қазақстанның халыққа қарсы әрекет жасап жатқан ұйымдарына, нақты тұлғаларына жауапкершілік жүктейтін үлкен құжат бұл. Міне осыны ұмытпаңыздар. Сондықтан енді мен біздің комитетке және баршаңызға, біздің халқымызға алдағы уақытта осы бағытта үлкен табыс тілеймін. Алла жар болсын.